Құрметті Асқарұлы, әріптестер, қазіргі таңда жалпы Жамбыл облысының Қордай ауданында жағдай тұрақты. Барлық право қорғау органдарының көмегіменен жергілікті әкімдікпен жұмыстар жасалынып жатыр. Жамбыл облысы өткен 5 күннің ішінде дәрігерлік көмекке 140 адам қаралды, оның ішінде 19-ы полиция қызметкерлері, өкінішке орай 10 адам қайтыс болды. Барлық қайтыс болған отбасыларға жергілікті демеушілердің, әкімшіліктердің көмегімен көрсетілді. Комиссия мүшелері барлық қайтыс болған отбасыларға мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың атынан көңіл айтылды. Өзімізді барлық шараларына енді қазіргі таңда неде дәрігерлік көмекпенен Қордай аудандық ауруханасында 13 адам, Алматы қаласында 25 адам, Қырғызстандағы болған 9 адамның барлығын бізге Алматыға, одан кейін Таразға қайтардық. Қазіргі жерде ешқандай адамдар жоқ, барлық дәрігерлік көмек көрсетіліп жатыр. Қордайға Алматыдан арнайы 10 белгілі мықты дәрігерлерді шақырдық. Қазіргі таңда комиссия өртенген үйлерді, сауда дүкендерін тағы да қосымша сол жергілікті халықтың көмегіменен тексеріп жатырмыз. Осы бір-екі күнде сізге олардың нақты санын, одан кейін қандай көмек керек екенін айтамыз, сізге ұсыныс жасаймыз. Біз осы үш күнде барлық 5 елді мекенде халықпенен кездестік, қандай оларға көмек болатынын, қолдау болатынын барлығын түсіндіріп айттық. Жалпы енді халық қазір барлығын енді дұрыс түсініп отыр. Кеше сол енді елді мекендердің белсенді абыройлы азаматтарыменен, ақсақалдарыменен кездесіп, тағы да олармен сөйлестік. Келешекте осындай жағдайларды қайталамау үшін, енді сіздер білесіздер, баспасөзден осы соңғы үш күннің ішінде көптеген азаматтардың көрші Қырғызстан мемлекетіне өтіп кеткенін, осы 2 күннің ішінде 8 мыңға жуық азаматтар қайтарылды. Кешеден бастап барлық мектептер, балабақшалар бұрынғыдай өздерінің жұмыстарын жасап жатыр. Барлық сауда дүкендері де өздерінің жұмыстарын енді бастады. Қазіргі біздің енді айтып жатқанымыз, ертең жаңағы өртенген үйлердің құрылыстарын салған кезде, жаңағы сауда дүкендерінің құрылыстарын салған кезде сол жергілікті құрылыс компаниясы тартылатын болады. Жергілікті тұрғындарды да соған тартамыз. Одан кейін сол елді мекендерден шыққан кәсіпкерлерменен қазір жұмыс істеп жатырмыз. Ол кәсіпкерлер өздері де ұсыныс жасап жатыр, біз енді көмектесеміз, оларды қолдаймыз деп. Осы енді барлық шығындарға олардың да енді мүмкіндіктерін пайдаланамыз деген ойларымыз бар. Жалпы Асқар Ұзақбайұлы, барлық мәселе бақылауда. Енді ойлаймыз, енді барлығы қалпына келеді деп. Ең негізгісі түсінушіліктер енді бар. Әрине, енді кемшіліктер де бар. Оны енді осы алдағы уақытта үкіметтік комиссия жұмысын жалғастырсын. Үкімет тарапынан қажет қолдау көрсетілетін болады. Продолжить свою работу со стороны правительства будет оказана помощь.